Жарқыраған күн сәулесі адам денсаулығы үшін ең қажетті дәруменнің көзі. Бірақ күн сәулесінен бөлінетін ультрафиолеттің артық болуы теріге зиянын тигізеді. Ал осы зиянды радиациялардан қорғану үшін күнге қорғануға арналған арнайы кремдер мен лосьондарды қолданып жатамыз. Әдетте қыз-келіншектер бұл кремдерді күннен қорғану үшін, күн көзіне күйіп қарайып кетпес үшін деп қолданып жатады. Бірақ бұл кремдердің құрамы және крем сыртындағы мынандай белгілер нені білдіреді және оның зияны бар ма? Осы жайлы толығырақ білгіңіз келсе, видео астындағы подписаться батырмасын басып, каналға тіркеліп кетіңіз. Күн көзінен қорғайтын кремді не үшін пайдаланамыз? Жалпы күн радиациясының 3 түрі бар. Біріншісі көрінетін спектр. Ол кәдімгі күн сәулесі. Екіншісі инфрақызыл күннің жылынуына жауап беретін сәуле. Үшіншісі ультракүлгін сәуле. Теріге өте зиян, теріні күйдіретін пигмент, қара дақ, сепкілдің шығуына себеп болатын осы ультракүлгін сәулесі. Ультракүлгін сәулелену спектрі 3-ке бөлінеді. Біріншісі УКА толқын жиілігі 315-400 нанометр. УКБ толқын жиілігі 280-315 нанометр. Және үшіншісі УКС толқын жиілігі 100-280 нанометр. УКА сәулесі ерте қартаюды, пигментацияны және розацеяның ушығуын тудырады. УКБ терінің қызаруы мен күйіп қалуын тудырады. Ал УКС жер бетіне жетпейді, сондықтан біз оларды қарастырмаймыз. Сәулеленудің 2 түрінен де қорғану маңызды. УКБ сәулелері аз, бірақ ол дермистің терең қабатына зақым келтіреді. УКА сәулелері әлдеқайда үлкен, олар беттен шағылысып, эластин мен коллагенді бұзып, жасушаларды зақымдап, қартаюды тездетеді. Ультракүлгін сәулелер біздің терімізге күн сайын қыста да, жазда да кері әсерін тигізеді. Және де 80% жағдайда біз теріміз жасымыздың ұлғайғанынан емес, дәл осы ультракүлгін сәулелердің әсерінен қартайып, мимикалық терең әжімдер жиілейді. Бет терісін ультракүлгін сәулелерінен қорғап, тері проблемаларының алдын алу үшін міндетті түрде SPF қолдану қажет. SPF кремдерін қалай таңдаймыз? Әдетте мұндай кремдердің сыртында осындай жазулар мен белгілер болады. Бұл белгілер нені білдіреді? Жоғарыда айтып өткендей, біз сақтануға тиісті 2 түрлі ультракүлгін сәуле бар. Күннен қорғайтын кремдеріміздің сыртындағы санмен белгіленген мына белгі УКБ сәулесінен қорғайтын крем екенін білдірсе, ПА+ белгісі УКА сәулесінен қорғайтын крем екенін білдіреді. Кремдердің күннен қорғау деңгейі SPF факторға байланысты, ол 2-ден 50-ге дейінгі аралықта болады. SPF жоғарылаған сайын қорғаныс фильтрі де күшейе түседі. Мысалы, SPF 2 ультракүлгін сәулелердің 50%-нан қорғайтын болса, SPF 50 ультракүлгін сәуленің 98%-ын ұстап қалады. Ашық ауада аз уақыт өткізетін және қара терісі бар адамдар үшін күн сәулесінен тұрақты қорғаныс қажет емес. Егер тері ашық болса, далаға шыққан сайын SPF құралды пайдаланған дұрыс. Қыста немесе бұлтты ауа райында SPF 15 немесе 20 жеткілікті. Ал жазда немесе күн шуақты ауа райында SPF 30-дан асатын косметиканы қолданған дұрыс. Сондай-ақ ұзақ серуенге немесе табиғатқа барар алдында 30-дан бастап 50-ге дейінгі SPF кремдерін қолданған дұрыс. Сонымен қатар күнге күйу теріңіздің типіне де байланысты. Ақшыл адамдар жылдам күйеді, сондықтан терісі ақшыл адамдар үшін жоғары фактор қажет болады. Ал қараторы адамдар күнге сирек күйеді, оларға төменгі факторлы SPF құрал жақсы қорғайды. Бірден SPF 50 алсақ қайтеді деген сұрақ туындауы мүмкін. Жоқ, себебі күннен қорғану кремдерінің барлығы сіз ойлағандай қауіпсіз емес. Кремнің құрамына кіретін кейбір қоспалар теріні тітіркендіріп қышытуы мүмкін. Тіпті кремнің тағы бір түрлері біздің гормоналды жүйеміздің жұмысына әсер етуі де мүмкін. SPF деңгейі төмендеген сайын ағзаға тигізетін зияны соғұрлым азая түседі. Кремдер тек SPF бойынша ерекшелене ме? Күннен қорғайтын кремдер құрамындағы қоспаларға байланысты химиялық және физикалық болып бөлінеді. Химиялық кремдер теріге сіңеді де, күн сәулелерін жұтып, оларды жылу энергиясына айналдырады. Ал физикалық кремдер терінің бетінде қорғаныс қабатын түзіп, ультракүлгін сәулені шағылыстырады. Химиялық кремдердің теріде ізі қалмайды, тер мен суға шыдамды.
Алайда теріге зияны көбірек, аллергия тудыруы мүмкін. Олардың қорғаныс күші теріге жаққан соң 20 минуттан кейін басталады. Егер теріңіз сезімтал болса, кремді күнге шықпай тұрып жаққаныңыз жөн. Егер шомылатын болсаңыз, химиялық кремдерді таңдағаныңыз жөн. Сонымен қатар кремнің қандай сәулелерден қорғайтынына да назар аударыңыз. SPF факторлы бар кремді қашан және қалай жаққан дұрыс? Құрамында SPF факторы бар барлық кремдер бет терісіне далаға шығар алдында 20-30 минут бұрын жағылады. 20 минуттан кейін кремді тағы бір мәрте қайталап жаққан абзал. Күннен қорғайтын кремді жеткілікті деңгейде жаққанда ғана қорғаныс күшіне сенуге болады. SPF кремді макияж жасау барысында соңғы этапта пайдаланған жөн. Егер сіз алдымен күннен қорғайтын тональды кремді жағып, оның бетіне ылғалдандыратын май жағатын болсаңыз, SPF күшін жойып жібереді. Көпшілік қыз-келіншектер арасында мынандай пікірлер бар. Мен жаспын, менің теріме ештеңе де болмайды. Дәл осы оймен SPF қолданбай жүре берсеңіз, бет теріңізде ерте бастан пигментті дақтар мен сепкілдер пайда болып, әжім ерте жаста пайда болады. Бізде үнемі күн бұлттанып тұрады. Бұлтты ауа райында да SPF крем қолдану керек, себебі көлеңкеде ультракүлгін сәуленің 50% теріге түссе, бұлттар арасынан 75% ультракүлгін сәуле түседі. Офисте жұмыс істеймін, күн көзін сирек көремін. Ғалымдар ультракүлгін сәуленің бөлмеге терезе арқылы енетінін де дәлелдеген. Менің тоналды кремнің құрамында SPF бар. Косметиканың құрамдағы SPF мөлшері жеткіліксіз, аз мөлшерде болып, өте зиянды сәулелерден қорғай алмауы мүмкін. Сондықтан макияж үстінен SPF қолданған дұрысырақ. Ультракүлгін сәулелердің индексін қолымыздағы телефон арқылы да ауа райы бөлімінен көре аламыз. Индекс неғұрлым жоғары болған сайын терімізге келетін қауіпте көбірек. Сондықтан күнге шығарда ультракүн сәулелердің индексін анықтап, соған сәйкес қорғаныш кремдерін жағып жүруді ұмытпайық. Бүгінгі видеода сіздерге күннен қорғайтын кремдер және оларды дұрыс қолдану жайлы айттым. Видео пайдалы болса лайк қойып, сұрақтарыңыз болса комментарийге жаза кетіңіздер. Барлық комментарийді оқып жауап беремін. Алдағы уақытта сіздерге беттегі әжімдерді қалай, неден пайда болатын және оны кетірудің жолдары туралы айтатын боламын. Мені YouTube-тан жоғалтпауыңыз үшін міндетті түрде подписаться немесе жазылу батырмасын басып сақтап алыңыз.